Астана мен Ереванды жалғайтын әуе бағыты ашылды. Тасымалды отанды компанияның Boeing 737 ұшағы орындайтын болады. Екі ел арасында барып қайту құны 73 мың теңге. Кесте бойынша бұл ұшақ аптасына екі рет сәрсенбі және сенбі күндері қатынайды. Елордадан Армения астанасына дейінгі қашықтықты ұшақ 3,5 сағатта орындайды. Сонымен қатар Ереванға Павлодар, Шымкент, Алматы қалаларынан да шығуға болады. Осыған дейін қазақстандық компаниялар Ереванға тек Ақтау қаласынан ғана ұшатын, енді жақын арада Астанадан Баку, Дели, Вильнюс, Афина, Будапеш және Хельсинки қалаларына тіке қатынайтын бағыттар ашылуы ықтимал. Бүкіл әлемдік экспо көрмесінің алдында әуежайымызда жаңа терминал ашылып жатыр. Осыған орай бізде жаңа бағыттың тұсауын кестік. Енді қазір алғаш рет халықаралық бағытта ұшатын болады.